Сен бе? Достар, біз жаңа не қылдық? Бесінші челлендж бізге таныстырып өткенбіз қанша реттен. Жаңа үшеуі де, осы үшеуі де не қалды? Теңесіп қалды. Енді мен варта тұрамын. Кім бір гол салса, соған допты бере саламын. Кеттік ал. Соңғы мен тебемін, достар. Исау. Оу, оу, оу. Ой, гол емес, гол емес. Ой, Исау. Достар, гол болмады. Енді екіншісінде Арман тебетін болады. Басын. Міне, достар, енді Ашраф тебетін болады, Ашраф Мавия. Соңғы тебіс кім ұтса, камераны жаппа, Арман. Гол! Криштиану Роналду. Жеңіске жетті, құттықтап қояйық. Бүгінгі челленджімізде осы 5 челлендж жасадық. Бәрінде ұтып келген, ұтылып ұтып келген Ашраф болды. Құттықтап қояйық.